Паллиатив ярдәм соңғы вақытта әлеге түшенше күннен күн ешірақ яңғырай башлады. Оның асылы неден ғибәрәт? Эфирда тояны нұқтасы тапшыруы. Исәнімсіз. Хайлы кеш, мұхтарым қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қорашығызны түймелер шада жеткере аласыз. Яшілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешіме өгізіні. Оқ нейтралитет білгісі, нейтралитет формасында. Міне, паллиатив ярдәм деуге біздің тамашашыларыбыз да бүтін күшіде әлі оңлатып та бітірмейдір. Еңілік Илсур әфенді оңлатып кетсеңіз дейді, оның асылы неден ғибәрәт? Паллиатив ярдәм түшіншесі бүтін дүния сәлеметлік сақлау ұйымының әйтуі бойынша ол шушы тұрмысының ақырында тірілтіп болмай тұрған ауруларға көрсетілген тұрған ярдәм түрінде сөз бар. Біздің елдейінде шушы паллиатив ярдәм ол бұзған ғасырының 90-шы жылдарында бірінші тапқыр көрсетіле бастады. Ол да болса ол онкологлар, онкология, яман шешілер білен не дәвалаушы врачтар тарафынан біздің түшіншелерге кіртілді. Шынки шушы онкологларынды көбірек кішінің ғазаплануын, аның ауру білен күрешуын көріп, олар енді шушыңа иқтибар еттілер, и шушы түшінше біздің елде пайда болды. И бірінші ауыртуны басу бөлмелері, кабинета безболивыны деп атала, олар барлыққа келді Мәскеуде, Петербургта, шул уақытта шушық заманда Петербург шәһәрінде бірінші хоспис барлыққа келді. Аннан соң шушындай хоспис енді Мәскеуде барлыққа келді. Біздің Қозан шәһәрінде, біздің Татарстанда паллиатив ярдәмі шулай онкология диспансерінен басланды. 93-ші жылда, биыл 25 жыл болды. Онкология диспансерінде машиналарда шығып жүруші, выездной паллиатив ярдәм көрсету бөлігі ашылды. Ол уақытта енді шушы онкология білен шерлеуші ауруларға ашығыш ярдәм деп аталайды. Бірінші ширатта, демек, бұл онкология білен аурушыларға юнәлтілген жылай беталарының соңы өсуі біленді шушы паллиатив медицинның сөзі паллиатив ярдәм ешірақ яңғырай башлады. Әлі хосписларға көшкенші, Гүлген Астрауны сеңа бересім келе, мұны 90-шы иылларда бізге келді деп әйттейме, әні дәрежеде бұл күнде қуалық мұның білен хабардар деп есәплесі? Өзіріздің газеті бетлеріне келген мүрәжағатлардан шығып шуна етелім, біздің әлі ауыл қалқы бұл қақта білмейді дейірге бұла. Мұны шетелер біле, хәм шетелер қолана, бізді бетінді мұна хоспис ашылғанға көптенгі түгіл анда қолланғаны біле біз, әмі біле біз, біз журналистлар біле біз, қойдадыр шілеушілер біле, әмі ауыларға бұл сөз барып жетмеген біздің бетеліміне. Ауыл жерінде кішілер алар мұндай ебірні қабыл да етелмей, біздің тотарлығымыз да бар. Мәселен, біздің шушы хосписқа елтіп қойғанлар екен туғаным деген сөз үшін гіне де анда етмеске мүмкіндер. Бұл бетінде үлкен кішіні қортлар топшырғанлар, шылай бе біздің менталитет аны қабыл етмеген кіпі көйіл сұрафаны. Паллиатив ярдәм бет ол хосписқына деген сөз түгі, аның түрлі-түрлі боларға мүмкін. Паллиатив ярдәмне ауылда білмейләр деген сөзге мен біріншікті қаршы келе алмайм, чөнки 10 ел әлі көп врачлар паллиатив деген сөзіні әлі әйтә білмейләр еді. Врачлар арасында даже. 11-ші елда федераль закон кіртілді, 323-ші нөмір білен федеральный закон, онда әйтілген паллиатив ярдәм түшіншесі берілген шушы паллиатив ярдәмінің, айтылген шушы паллиатив ярдәмінің Россияның қарбір ғражданыны, қарбір үлкесінде Россияның бұшылай оларға мүмкін дейілген. Мүмкін, әмі жетерлік дәрежеде, біздің күшілері біз жетерлік дәрежеде, мұны тұрында әлі біз сөйлеше башлар біз. Міне, Ғалия ханым, сізге сұрауыны бересім келе, көбірек нендей аурулар келе сізге? Хәм аулардан, көбірек шәһәрлерден көбірек ма, ауларда хабардар ма? Нендей тенденция бара? Хоспис ярдәме Татарстан Республикасында 2011 жылында беріле башлады, көрсетіле башлады. Біздің енімінде көбісінше онкология білен ауырту пациентлар, неврология, анары соң тумыштан зағиф болып туған балалар, міне біз оларға да бек қаты иқтибар етебіз, оларға хоспис ярдәмі көрсетебіз. Біз мұнда енді медицина ярдәмі, социал ярдәм, психологик ярдәм, хәм дин ярдәмі деп әйтегенде, мәне бізге дин
Демек, паллиатив ярдем, ул медицина яғынан ярдем гына түгіл, рухи яғынан да бірінші ширатта. Ул комплексный ярдем, чүнкі бір медицина ярдеме біленгене мында болмай, болышып кішіге мында бүтін яғынан да ярдем көрсетірі керек кішіге. Там бұл дауалау түгіл, әхәлін жіңілейту, бірінші ширатта күңілін көтеру, әхәлін жіңілейту, Рухын нығыту. Мене, Алия, сіз қошан таныштығыз хоспис білен, хәм нешек анда келіп жеттігіз, қоян білдігіз, хәм не сәбәплі? Мен қазірінден да екінші ой кетті бұлғанға, бола білен әліктік біз анда, туры реанимациядан келдік біз анда. Бізге айттілер, Қазан районында хоспис бар дейділер, Анда барасығыз келмеме дейділер. Башта енді шекләндім, тігі құрықтың десең де бұла, бірінші хислер құрқу ие. Аннары өз яғынан сүйініште болды, бала білен бірге шуқатлы коллективлары, бүтін үсі психолог қырда. Келіп көрге, шеме, екінші түрлі қораш болды. Өзіңі үйдегі сыман хис етесің. Үйдегі сыман, нендей сыр болмаса, нендей диагноз білем, нәрседен сізге кеңеш еттілер ме яқшырақ болады? Бізде онкология. Біздің невробластомия почкасын дәлеттілер. Аның бар неврологияда. Міне, анда келген әнелер білен де оралашасыз бі. Әйтек, хастаханелерден ғына келелер мі? Қоян біліп келелер? Анда көпшілік... Хәм қораш нендей, оларға міне шылай оқ, яқынар тарафынан да. Анда көпшілік, енді біргіне тапқыр болған түгіл кішілер де бар, бірнеше тапқыр ятқан кішілер де бар. Алар онда өзін үйдегі сыман хис етелер, қабір кішінің қойтып та кетесі келмей анда. Гіл үйдегі түсілі. Мүхейт шынды ясылған, бұл әлбетті онда үшілекшілердің де зұрыңғышы. Ие, Юнсабы? Мен табе психотерапевт, шушы паллиативный қызметті. Әнелер білен шілем. Балалар білен ғана түгіл. Бұл шылай ақ бейік мүхейім, шынке бала әлі оңап та бітірмәске мүмкін әбірінші шыратта. Әнелер олар депрессида. Бұлалар көбісінші, потому что бізіне стресқа, қоршы үйретірге, үйретілік жетмедірді бізге деп өлеммен. Қабыл өйті де біт әлі мүне ғымен, мәғлүмәтіні қабыл өйті бірінші ратта, емін әрседір шығы башылаған шығы. Онда 5 фазы бара, шығы біздің реакция деп әті бізінде стресқа. Нені фазы? Бошта біз шоковы стайда бұлабыз деп әті бізінде. Біз врачларының, специалистларының сүйлеріне де шалмасқа можым, анализларға да результатларына да шалмасқа можым. Біз шылай реагируйтті біз. Отрицание ұзақ барса, невроз бұла, невроз бұла. Ну, көбісінше, әнелерде бұла депрессия. Ну, депрессия бек әйбәт нәрсеті өлінді ол. Әне нәрсе ердем етен ұндай кішілерге. Әне бірләшкеш, әлбәтті, башқа әнелеріне де көргеш, ұзара сүйлешкенде, сен бір өзіңіне түгіл. Ғамғымен андағы башқа табиплар білен, анда психологлар білен сүйлешкеш, өзіңгіне болмауына оңлауыма, мен әттік проблема бар ер. Өзіңгіне болмауына оңлауда, кішіге, кіші, ол біз әйтәбізін дұрыс еткенде, понятие энергоинформационный кішіге аралашу керек. Біздің әнелер, қойсылары көп еллар, олар тіге сұжывайсы құрып әпшен едіп әйтә бізінде, олар үшілей олмайлар, олар біт біз біле бізінде, даже білмеген күші білен 5 минут қансы ешілік те біздің бошмейлері ел әйтә деп әйтә бізінде, өзі біздің проблемалардан. Сіз бет шылай оқ, спит өзәгінде де әшілесіз, хәм хосписта да әшілесіз білімші? Мен спит өзәгінде де әшілем, хоспис білі мен сатуын шетті, менде тоже мен ғалей сәлімін әйтті 11-ші елден берілі. Мен әшілем онкологиски аурушылар білен, онда біздің хосписта егірмек шейінде. Онда тоже бек жеңіл түгіл, бек жеңіл түгіл. Міне, мұнда тоже стрес енді ол, күші шушы стресінің қойшы фазысында бұла. Міне, біздің шушы помышта, шуңдан келе енді. Әлбәті. Депрессия болғанда біз, онда бора, біз әйтә бізінде психический поведенческий расстройство, результате основного заболевания деп әйтә біз. Бұл шынанда міне... Бұл шынақты, дұрсында міне психический расстройстволар келгенде деп әйтә біз біт. Міне бұл расстройстволара қаршы енді дин ярдамге келе, шынке бік мүхим күшілер қай вақыт міне дарулар, тегі дарулар қолланалар, уколлар бәлкім қадала, әмәләкен шын қатлы күшіге ярдамы теми. Міне бұл шырақта да енді біз... Жан тұнышылығы ел. Жан тұнышылығы ел, шынке міне бұл шырақта да дин әхілері бік мүхим рөліні ойнайлар. Міне бігірек тәмір шул паллиатив
инде давалану на курушилер. А ничего не стрелган, бугун без республика без да. Бугунга кинда Аллашкармне без дня до назрата тарафунан Татарстан без нун, хотя Казан без нун турли хастанлернде. Без инде это без кышкинагне мешитлерди пятигинде малельни комнаталарди пятилер. Шулар шулар бар мне куб хастанлерде, агарда без ницек. Карасак, тирле-тирле аурулар белән интегіп ятушы, хәтта бар тек менә паллиативына түгел, бәлкем башка аурулар белән интегіп ятушы ата-аналар булсын, балалар булсын, аларга ярдәмгә менә шул очракта дин килә. Паллиатив дәвалануны алган вакытта менә без хоспис белән эшлибез, атнага 2 мәртәбә менә хосписка йөрибез, бар тек ата-аналарга гына түгел. Бәлкем аларның менә хәтта безнең менә монда кардәшләребез дә бар. Аларга да ярдәм күрсәтелә, балаларга да ярдәм күрсәтелә. Нишек дип әйтсәгез, менә рухи тәрбия, рухи азык дигәндә дуа кылу. Коръән укып, бәлкем аның бер тиге шундый хасталар бар. Алар хастананың психологына үзенең тиге ауруларын турында әйтмиләр, бәлкем безгә әйтәләр аны. Чөнки без аны анда ак халат белән кермибез. Ә менә шулай тиге рәсми рәвештә тиге түбәтә киеп, елмаеп, ничек тораларның кәйфләрен күтәренке итеп шул рәвештә керәбез. Ә менә кадрлар мәсьәләсенә килгәндә, шул психологларда, дин әһелләрдә җитәрлек моның турында сөйләшүебезне дәвам итербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңғасыр каналында таяуны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Бүгін біз паллиатив ярдәм хақында сөйләшәбез. Оның асылы неден ғибәрәт? Кімдер мұны ұйыштыра? Нендей формада республикабызда бар? Һәм нендей проблемалар бар? Ғалепа, сөйләшә башлағаш, әлбәттә инде аңлый башлағаш, шүкір бездә хосписта бар. Менә әле кадрлар мәсьәләсенә килгәндә жетәрлекме? Әгәр дә біз шушы рухи яқынығына алсақ, психологлар, дин әһелләре жетәрлекме? Хоспис турында йылдан йыл информация тарала. Біздің шәһәрдә тарала, республикада тарала, дин әһелләре дә, аннары психологлар да біздің турында беләләр. Беләләр, безгә шалтыраталар, сезгә менә шундый специалистлар кирәкме дип сорыйлар. Біздің инде список төзелә. Бит инде бу тормыш, тормышта бит инде кеше ауырып та китә, теге эш урынында алмаштырырга мөмкин, бүтән шәһәргә дә күчеп китәргә мөмкин. Шуңа күрә безнең резерв бар дип әйтсәм дә була. Резерв әйтсәм була. Әлбәттә сөендерә. Әлсәр әфәнде, менә күпләр аңламаска да мөмкин, безнең паллиатив ярдәм хосписка гына кайтып кала кебек булырга мөмкин. Тагы нинди формалар бар паллиатив ярдәмнең бүгенге көндә? Һәм җитәрлекме кадрлар? Паллиатив ярдәмнең хоспис ул бер генә төре. Бер генә төре. Ул булса, уларның ахыргы дәрәҗәсендә или ахыргы стадиясе була паллиативның күрсәтүнең. Чөнки хосписта инде менә шушы рухи яктан ярдәм, уход һәм медицина ярдәме берсе-берсе белән бәйләнеп эшләнә. Ә аңа шу күбрәк ул медицина хезмәте күрсәтү турында бара сүз. Чөнки башта булырга тиеш һәрбер районда я кабинет, я булмаса отделение паллиатив ярдәм күрсәтү турында. Бүгенге көндә районнарыбызда паллиатив ярдәмне бүгенге көндә участок врачлары гына күрсәтә, бүгенге көндә әле кабинетлар ачылмаган. Но бүгенге көндә аларның болай да күп эшләре име, өстәвенә бу бит айрым. Сүз алып барыла ул турыда, сүз алып бары ул турыда сәламәтлек саклау министрлыгында ул турыда проект бар. Һәрбер районда я һәм өч зонада, Шаллы, Әлмәт һәм Казан зонасында паллиатив ярдәм күрсәтү отделениеләре барлыкка килергә тиеш. Килергә тиеш, но әлегә юк икән ул, чыннан да зур проблема. Ул бит бүгенге көндә кирәк ярдәм, ул әлбәттә киләчәктә булырга тиеш, әмма бүген булмаш. Бүгенге көндә Казан шәһәрендә бар выездной паллиатив служба, онкология аурулары өчен ул 7 бригада эшли круглосуточный. Бу Россия Федерациясендә бердәнбер отделение, бу круглосуточный режим белән эшли торган. Бүтін Қазандағы барлық кемде, кем болса, кем шалтыратса, барсына да ярдәм итәләр. Әмне сез әйтегез, булдырачаклар башка җирләрдә дә дип, районнарда има. Күпме вакыт узырга мөмкин алар булдырылганча? Икенче отделение ачылды 14-нче елда, ул да булса Әлмәт шәһәрендә һәм Әлмәт районында.
Бүгінгі күнде хүкіметіміз тарапынан белгіледі ұқша Шолы шәһәрінде ашылырға. Демек, Әлмәтте ашылды, Шолыда. Бүгінгі күнде әкірім болса да, негедер олға кетіліш. Нижнекамск шәһәрінде шулай ұқша берілді, онда тұзы ұқытылды. Бұрашылар, олар ұзы бүгінгі күнде әшілі басады. Әбет полиатив ярдам керек болған кішілер ұл районларда ғына түгіл, ауылларда, районларда, бүтін жерде де бар. Егін Асафен. Ярдамның бір түрі спеццентрда да бар. Республика спеццентрында отделение медико-социальной реабилитации деп айтабыз. Онда ауыр больнойларға, үйлерге шыға, тоже машиналар бар, психологлар, социалистер, работниклар, анасы ол бригадалар шығалар, больницаларда жатқан біздің пациентларға. Ол шул түрі шли біздің енді оқытық бір 5 жылдан 6 жылдан ортығырақ. Ол тоже шул паллиатив ярдамның түріне кіре енді. Оңашылды, әмін районларда, нешек ауылларда, күлгіне бүгінгінде әмін әйттілер, қазір Әлмәтте ашылайым, ашылыда ашылған, үшілі шалыда түбән қамада біз шылай оқ күте біз, әлі біт башқа зұр шәрілерді бар. Мен өйлім, олар да тез орада бар бір зұр күшілі шәрі өзілерінде бұлдырға тейшілер. Әлі бір жерде, әгер де ол барсы да шыл бір кішіге қайтып қала екен, бір бөлмеге, шында оқ башқа ерденде күсет өлбетті, алардың күші жетмеске әмкен, ауылда неше кештірілген бүгінгінде? 21-ші ғасырғады. Білесім, мен өзімнің тәжіріп, өзімнің мисалымды айтелем, өзімнің қойнанам ауыртып кеткен еді. Бұл 2004-ші жылларда, ол вақытта бірнеңде де ердем жоқ. Диагнозындағын түгелген айтуші болмады, біз енді яман шаштан өлді деген сөзі болды, әмі андай симптомлар білен кетмеді арабыздан. Міне біз ол вақытта нешіледі кейінді. Бізге ердем етуші табипта болмады инаның қадар. Участок шафқат тұташы келіп жерді, укол салып, әлленеге бір шының білен бітті. Әмі біз менің ойлауым шайында ауылларда, алар ауыллар бар бір, Әлмәтке дауып бармай, Түбән Камыға дауып бармай, Хаманда бір сөзімін айтып тұрам, алар енді шақыралар ол ауыртқан кішияна моланы, қатын қыз болса бұстайыны, ясын шығаралар енді біздің ауылларда шулай бейт. Хәм біздің анда намысымызда болырға тиешті бөлімен, Венера, нешек енді өзінің яқын кішіңні, міне шол тігінде паллиатив ярдам ашқанлар, шол кабинет бар екен деп, елтіп қойып болмай. Хәр ұшырақты да... Ауыл керісінше, міне шоша мәрхәмәттілік белгісі түгілмісің, Ғалия ханым? Міне біздің... Сен бір нәрсе шырәті алмайсың, әтігінде әз болса да ауыртуын кемітәлер, әм башқасы? Біздің хосписта екі... Юл бойынша алып барыла үш амбулаторны вайызнай службы деп етәбіз енді, хәм стационарны службы. Хәм біз Қозан шәһәрін, вайызнай службы білен Қозан шәһәрін, хәм 5 республикабызының 5 районын обслуживат етәбіз. Мұнда енді біздің тұрында врачлар да білі, табиплер да білі, шафқат туташлар да білі, хәм халық да білі біздің барлығы біз тұрында. Но... біздің әлі хосписы біз кішкіне, шоңа көрі біздің бүттін республикаға біздің күші біз жетмей. Біздің штатта 80 кіші. Біздің штатта 80 кіші. Но мұна бүгінгі күнгі... Ауырынлар? Бүгінгі күнді 2011 жылдан беріле, біз 2000-ге яқын кішіге ердем көрсеттік, хоспис ердемі көрсеттік. Біздің хосписта 35 койка, шоңның 17-сі біздің балалар койкісі, 18 ешке қатлігінде, 18-і ұлылар үшін 18 ештен алып, сонға қатлік. Бұлырған кең шындай мұғжиза, хосписта болған кіші тірнәкленіп кетіп, мұна шындай мұғжиза болғаны бар ма? Я болмаса бойында ең сұңғы нұқ ауырылы кішілергіне келемі? Бәлкім, мұнда білесі ма, мен ғафытным, мұғжиза боламы деген сырауға, қар бір кіші индивидуал. Мәселен, әтек біз енді диния назараты боларақ, мұна хосписіні үшіл, дауымында ашылай білебіз, аларға яңына барабыз. Алар яңына бір, шынды фазыл деген бір баланы ап келгенлерді. Хәм әйттілер, аның үнді бір атна, 10 күн, бәлкім 2 атналық, еш-ешек нейі бар, хәлі бар деп әйттілер. Хәм дұрыстан да жамағат бұл мұғжиза деп әйттірлік, 3 ел ешеген, ұзған елінің мұна вафат болды. Хәм шул ешау нейінде, рәушінде, шында әнесі білен бірге ешеді.
Біз анда хәр дайым вақытны хәм жүрейбіз, жүрдік тә. Үбітел ешеу ғына түр, ешеуінің сифатын ақтыру. Сифатын, әйе, бік дұрыс, бік мұхим. Хәм шында аның әнесі, мәселен, Құран сүрәрін үйренді, намазға басты. Хәм шулайтып, өзінің мін әншіктір рухи күрттәрінкі шуңғы кәйфі білән, өзіне дә хәм баласына да шуны бірге тұрышты, хәм сұңғы сүзіне, сұңғы сұлушына қатлы баласы янда болды, баласы да үш ел яшады, шуңды үйіне, мұғжиза дегенде. Субхана, мені сұрысы кіл әлбетті бірге жиылған біз екен, бұл полиция фиярдамны олға таба бар бір нендір үсіш ала, емі башқалар да оңы башладылар, башқа районларда да. Әнінде проблемалар барсың ол емі, келген әтті әнелер ішінде, емі балылар ішінде, қой сияқтан таңын үстірге керекті біс әплесіз. Бар бір қорес бүтін, шетілден ше екенде қоресіз. Шетелдерде, шулық мені Европа иллерінде, әр бір шәһәрде 5-6 шар хоспис. Біздің бүтін республикаға бір әуіне хоспис. Ол хоспис, вообще норматив бойынша... Ол дәулет қарамағында мы біздің бүгінкінде? Ол частны государственное партнерство деп аталайынды. Біздің... Үлішше. Әйе, үлішше. Әйе, үлішше. Елдіге, елдей. Әміне бүгін біздің қараушылар арасында ердәм етірге, тілеушілер нешек ердәм етірге мүмкіндер? Қоян табырға керек? Мұнда оның түрлі формалары бар. Біздің СМС бойынша да, аннары соң біздің көп накопительлер да бар, көп аптекалар да көп накопительлер, кебетлер де бар біздің көп накопительлер. Аннары соң бізге келіп... Әтіп проблемы нәрсе жетмей? Дарулар жетмей ме, кішілер жетмей ме, кейімлер жетмей ме, нәрсе ме? Бүгін шыннан да бәлке ердәм бітірге тілеушілер болар? Біз бір тәғдимдерін біз қабыл итәбіз де, сүйлешіп, олар білен бірді шұл мәселелерін шешәбіз. Аха, Олия, сіз нінде тағын проблемаларына сұзылқы оласын, қой сілкеді тағын үшілерге керекті біз әпілесін, нінде ердем, сізге ғына түгіл, сіз біт бошқа әнелерінде көресіз? Олайту яғыннан енді, шүнкі бүтін күшіде баласы қырында бұл алмай, реанимация, мен әменім өзімден көріп әйтем, бала реанимацияда екі ой бойы анда ұйатты, мен әні барып қына көрейім. Қазір ол менің өзім білен, өзім қарайым, өзім ашатам, менің өзімнің қарамамында. Шуңа мен әнің олайуын тілерейім, күшілерінің бұлышуын, құрықмасынлар, ол құрқыны жер төгіл, ол үйдегі сыман хис етесің өзіңні. Балан Әнесі білен болса, барыбыр да яқшырақ бетінді. Олға кетішілері де көріне. Хүштіксіз, әмінді әшіләушілерге шынан да әр бірсіне де зұр рәхмәт әйтірге керек. Әм, Әлсір әфенді, мұнда әлбетті дәулет қорамағынағына қолдырып болмайдыр. Барыбыр бұл үлкен үстірген уақытта мәрхәметлік кішілер ердәмінен башқа болмайдыр. Тағы нендей қосияқтан кішілер ердәм етірге мүмкін? Нендей проблемалар бар бұл үлкеде? Дүниеде хоспислар, мен шушу хоспислар, алар бірсіде дәулет қарамағында тұғыл. Тұғыл. Алар дәулетінің құшылығы бар анда, но дәулет қарамағында тұғыл. Әліше. Допустим, шулық Германияда, Австрияда, шулық Грецияда, алар я болмаса шіркәу, я болмаса костел қоршында, бірер орден қоршында үйістірілі шындай хоспислар. Шуңа көре, анда хоспис түшінчәсі медицина ердәмі түшінчәсінден айырылған әзірек. Медицина ердәмі білен бірге құшылмаған. Бізді паллиатив ердәм деп атылы, онда кірі медицина ердәмі де, қам социал ердәмі де. Шуңа көре біз хосписіне өзі біздің бір стадиесі, шушы паллиатив ердәмінің ақырғы стадиесі деп әйтіла бізінде. Мұнда кішілер нендей ердәм көрсеті алар, бүтін бірсінде алар өзі айтып тұр алар хоспис. Біз Владимир Владимирович білен бек шындай недәшілі біз тандемді. Кадрлар бойынша да, бүтін керек болғанда медицина ердәмі көрсеті бойынша да, таған бір қат айтып кетесім кеш, ұшы медицина ердәмі дегеннен хосписта болған кішілер Европада медицина ердәмінден баш тартып келелерінде. Олар медицина ердәмі, олар үшін медицина ердәмі ол ұқыл ясау, я болмаса біз болу үші таблет кі беру. Бізді хосписттен алып келебіз операцияға, анын операциядың сұн кері елтіп қиябызды неге хосписқа. Онды ердем Европа иллерінде вашы қоралмаған. Хәтті үйоқ та, біз аларға мисал болып тұралабыз, шылай бет. Хәм яқынларына айынса бұ, нендей кенешлер берірейдігіз? Яқынларының мәсуші переживаниялары кетіп орышы ауруларына қыкебек. Мұнда, конечно, бірненде специалист, психотерапевт, психолог та шушы переживаниялары снимать ете алмай. Мұнда керек
чтобы мне без яшчаганда видите, я шли без менга килген кебек, без улем турнда уйлами без возраст блен, я кандарны югалта башлагаш, эби бабайлар нани лен югалта башлагаш, хоть сва хатта без ули бездар. Улы яштагилер, нен кубусе барсада тугал, куп улы яштагшлер, олар огнилар, что дөнья шулай урнашкан, нашунды тугарак барат. Һәм бу якыннарына кагылган кешеләргә генә түгел, ә гомумән мәрхәмәтле булган безнең халкыбыз гомергә мәрхәмәтле булган һәр кешегә безнең бүгенге минутта карап утыручы һәр кешегә кагыла, чөнки һәркем үз өлешен кертә ала, үзенә килмәгән икән башка кешегә ярдәм итеп шулай бит. Һәм мин уйлыйм, киләчәктә дә башка шәһәрләрдә дә меценатларыбыз булган бар һәм булачак, дәүләт өстенә генә калдырып булмый. Тапшырубызны караучылар арасында да бәлки нәкъ үзләренең шәһәр авылларында ашырга теләгән кешеләр булыр. Һәм бушны башлап җибәрләр дигән теләктә без тапшырубызны тәмамлыйбыз. Әгәр дә мондый хәлләр була икән, безгә шулай ук мәгълүматны бирегез, сөйләшүебезне дәвам итербез. Ә бүгенгә саубуллашабыз, исән-имин булыгыз.